Бірінші маусымнан бастап Жетсу арена мұз айдыны қала халқы мен қонақтары үшін есігін айқара ашпақ. Мұнда тұрғындар жаздың аптап ыстығында да қысқы спорт түрлерімен айналысуға толық мүмкіндігі бар, оған барлық жағдай жасалған. Жетсу арена мұз айдынында 300-ге жуық жасөспірім шорт-трек, шайбалы хоккей, кёрлинг және мәнерлеп сырғанау спорт түрлері бойынша жаттығып келеді. Олар бірінші маусымнан бастап жазғы демалысқа шығады. Осыған байланысты ғимарат басшылығы қала халқы мен қонақтарын жаз бойы мұз үстінде сырғанап, салауатты өмір салтын ұстануға шақырады. Маусым айында бізде балалардың каникулға шығуына байланысты қаланың тұрғындарына, қонақтарына, бүкіл Жетсу облысының тұрғындарына біз жағдай жасап, осы өзіміз мұз айдынына келіп коньки тебуге шақырамыз. Сол үшін жұмыс күндері сағат 10-нан бастап кешкі 5-ке дейін, демалыс күндері таңертең 10-нан түнгі 10-ға дейін келіп коньки тебулеріне болады. Қонақтардың келіп коньки тебуіне барлық жағдай жасалған. Спорт кешеніндегі мұз айдынының сапасы өте жоғары. Оны уақытымен тегістеп, қалпына келтіріп отыратын арнайы техникалар да бар. Мұнда ауа температурасы да қалыпта, плюс 5-6 градус шамасында. Бір мезгілде 120 адамға дейін қабылдай алады. 200-ге жуық коньки бар. Арнайы нұсқаушылар да еңбек етеді. Біз конькимен сырғанаймын деп келген адамдарға көмегімізді аямаймыз. Алдымен арнайы жабдықтар арқылы конькиде қалай тұруды, одан соң жүруді үйретеміз. Мұз өте сапалы, келген адамдар қысқы спорт түрін тез меңгереді. Қазірдің өзінде келушілер қатары көбейген. Олар конькимен сырғанап, жаз бойы қысқы спорт түрімен айналысуды мақсат етіп отыр. Бір рет келгем қыста, сосын вот енді қайтып бір рет келіп отырмын. Ұнады вот бір рет. Енді сол жаз бойы осы жақтан шықпаймын енді. Міндетті түрде әрқашан да келемін. Мен шынымды айтсам, жазда да мұз айдын жұмыс істейді деп ойламаппын. Өйткені жазда күн ыстық қой. Бірақ та жазда да бұл осы мұз айдын істейді екен. Және де дәл осындай температурада, дәл қыстағыдай температурада сақталып тұр. Мұз өте тегіс, маған қатты ұнады. Қыста да, жазда да бірдей. Жалпы кешеннің қызметі ақылы. 1,5 сағатқа 2000 теңге төлеуге тиіссіз. Конькиді жалдау ақысы 1000 теңге. Спорт кешені басшыларының айтуынша, бұл қаражат ғимараттың коммуналдық қызметтерін жабуға жұмсалмақ. Жарқын Нұрланұлы, Ержан Дүйсенов, Жетсу телеарнасы.